Шарын шатқалы Шарын өзенінен 154 шақырым бойлай жатқан табиғи нысан. Шарын шатқалы қазақ елінің туристерін құшақ жая қарсы алатын қонақжай мекендердің бірі. Көбісі көкке тиіп тұрған үлкен тастар өзігінен салынған ертегілер қаласын еске түсіреді. Бұл ерекше сұлулық талай ақын, жазушылар мен суретшілердің шығармашылығын шарықтауына себеп болды. Руслан Юсуповтың туындыларымен таныс болайық. Руслан Юсупов 1950-2021 жылдары өмір сүрген қазақстандық ұйғыр суретшісі. Мамыр айының 10 күні 2024 жылы Алматы қаласында Әбілхан Қасиев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер музейінде Шарын аңыздары атты көрменің ашылуы болды. Сіздердің тамашалап отырғандарыңыз Шарын аңыздары атты Руслан Юсуповтың жеке көрмесі. Руслан Юсуповтың шығармалары әрқашан өмір құбылыстарын поэтикалық және философиялық тұрғыдан түсінумен ерекшеленеді. Қазақтың алғашқы кәсіби суретшісі Әбілхан Қасиев 1904-1973 жылдар аралығында Алматы облысы Жаркент ауданында дүниеге келген. Ол қазақ бейнелеу өнерінің негізін қалаған ұлттық сурет өнерінің алғашқы шеберлігінің бірегей тұлғасы. Кескіндемеші график ретінде де белгілі. Қазақ елінің мәдениетінің майталмандарын қалай керемет бейнеленгенін қарасақ, көз тоярлықтай. Әбілхан қолөнерге, одан соң суретшілік өнерге жастайынан бейім болған. Анасы Айғанша, кілем, алаша, бау басқыр тоқуға, сырмақ сыруға, шым-ши жасауға шебер адам болыпты. Әбілхан осы халық өнеріне бала кезінен көз қанықтырып, анасына ою-өрнектер салуға көмектесіп, сурет өнеріне қолын үйретіп өседі. Оны 1930-1931 жылдары салған қарындастың портреті, автопортрет атты туындылары түпнұсқаға ұқсастығымен және кейіпкер болмысымен ашуға деген талпынысымен ерекшеленеді. Суретшілер Лизогуб, Ташбаев, Кастеев және қырғызстандық беймәлім кісі көркем өнерпаздар көрмесінде естеліктері.